Режимы. Қазақстанда утиль алым мөлшері азайды. Енді шетелдік көліктерді тіркеу оңайға соға ма? Президент жаңа жолдауында осыған қатысты үкіметке тапсырма жүктеді. Анығын айтайық, ал сіз лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз. Расширить Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев елімізге автокөліктерді әкелудің заңсыз арналарына тосқауыл қою үшін шешуші шаралар қабылдауды тапсырды. Ол утил алым мөлшерін 250 мың теңгеден асырмау керегін айтты. Отдельно остановлюсь на теме сборов при покупке автомашин. Всем известна проблема с автомобилями из некоторых стран ближнего зарубежья. Они остаются вне правового поля, создавая угрозу общественной безопасности. Необходимо принять решительные меры для перекрытия всех нелегальных каналов ввоза машин впредь. При этом надо урегулировать ситуацию с такими автомобилями, ввезенными до 1 сентября текущего года. Для их легализации предлагаю применить в разовом порядке единый сбор за утилизацию и первичную регистрацию в размере, не превышающем 200-250 тысяч тенге. Эта мера должна коснуться автомобилей, не находящихся в розыске и прошедших таможенную очистку. Достар, видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Тиімді болуы кеден жұмысының ашықтығы.